Ассаламу алейкум, қымбатты көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда Марлен Айдарханұлы. Біздің бейсен, жуырда күллі қазақтың ардаулы Бейсен Құранбек жайлы кітап жарық көрді. Көрет, жинақта тірісінде атаңызға айналған тұлғаға арнап жазылған өлең жырлар, және де қазаны бөліскен көптің көңіл айту хаттары топтастырылған. Көзің көрген, өзің көрген дос жаран әріптестерінің естеліктері бар. Кітаптың шығуына Бейсен Абайұлының әріптес достары мен ел шежіре баспасы демеушілік жасаған. 28 маусым. Бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлер күні. Бүгін төл мерекесі қарсаңында тілшілер қауымының бір тобы марапатталды. Елдің елеулі өңірдің өзекті ақпараттарын елге жеткізіп жүрген журналист, таспагер, блогерлер қала әкімінің қолдарынан алғыс хат алды. Шаһар басшысы Ғалымжан Әбдірайымов 4-ші билік өкілдерін жеке-жеке құттықтап, сый-сияпаттарын табыстады. Әріптесім Кәмшат Мұхамеджан да мәртебелі меймандар қатарында болып, шараны көріп қайтты. Олар ақпарат майданының сарбаздары. Уақытпен санаспайды, медеке мейрам болсын, күнмен таласпайды. Тілшілік-тіршіліктері тынымсыз. Халықтың көзі құлағы, хәм тілі болған олардың жұмысы әсіресе пандемия кезінде қызды. Оператор-журналист қай-қайсы болсын, қауіптен қаймықпады. Бетпе-бет келді. Міндетін мінсіз атқарды. Еңбектері ерлікке пара-пар деді қала әкімі. Сіздер оқиғалардың қалың легіндегі ақиқатты дөп басып, дүйім жұртқа шынайы жеткізетін дәнекерсіздер. Сіздердің еңбектеріңіз жауапкершілігі мол, әрі мәртебелі. Өйткені сіздердің қолдарыңызда қуатты қару қаламдарыңыз бар. Біз журналистердің еңбегін әрдайым жоғары бағалаймыз, әрі құрметтейміз. Кәсіби мереке қарсаңында жаңалықтар қызметінің 8 тілшісі марапат төрінен көрінді. Елеман Райымбек, Елдана Сәрсенбай, Ануар Амангелденев, Мәдина Берікқызы, Әмина Құдайбергендер қала әкімі қолынан алғыс хат алды. Камерасын арқалап, әр сәтті таспалап жүрген қырағы таспагерлер Абзал Нүсіп, Нұржан Мұқановтардың да еңбегі бағаланды. Телетіршілікте түсірілімге дейінгі жұмысты ұтымды ұйымдастыра білген Елмира Қасенқызына да айрықша құрмет көрсетілді. Газет сайт тілшілері де марапат алаңына кезекпе-кезек келді. Облыстың ақпарын республикаға жеткізіп жүрген Хабар 24 ұлттық арна тілшілері де сол тізімде. Жалпы 30-дан аса бақ өкілі марапатталып, ақшалай сыйлықты қолтықтап қайтты. Кәмшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Талдықорған. Облыста жыл басынан бері 368 есірткі қылмысы тіркелді. Бұл өткен жылғы жарты жылдық көрсеткіштен артық. Сондықтан полиция қызметкерлері облыстық ішкі саясат басқармасына қарасты талдау және болжау орталығымен бірлесіп арнай акция ұйымдастырды. Қала орталығында өткен шараның атауы «Есірткіге жол жоқ». Мақсаты жастар арасындағы нашақорлыққа әуестікті тоқтату. Есірткіге тәуелділіктің жақсы еместігін түсіндіру. Шарада тұрғындарға сауалнама жүргізіп, арнайы жаднама таратылды. Сұраққа жауап берген азаматтарға ұйымдастырушылар бетперделерді сыйға тартты. Олардың айтуынша, қазіргі пандемия уақытында тұрғындарға маска аса қажет. Бүгінгі күні Алматы облысында жалпы есірткі қылмысында 4 тоннаға жуық марихуана заты тәркеленіп отыр. Сонымен қатар гашиш есірткі заты 13 килограмм, 2 килограммға жуық синтетикалық есірткі заттары тәркеленіп отыр. Акцияның негізгі мақсаты есірткі қылмысының алдын алу, жолын кесу, болдырмау. Есірткі қылмысына жол берілсе, қоғамға кері әсер ететіні өздеріңізге белгілі. Сондықтан біз әсіресе жастардың осындай жаман әдеттен аулақ болуына және жақсы жолға түсулеріне біз дұрыс бағыт беруіміз керек. Өйткені жастар еліміздің дамуына, өркендеуіне себебін тигізетін біздің болашағымыз. Бүгінде әлемде 9 миллион 800 мыңнан аса адам коронавирус жұқтырды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індеттен 495 мың адам көз жұмған. Дәрігерлер 5 миллион 400 мың науқасты айықтырып, қатарға қосыпты. Әлем жаңалықтары келесі топтамада.
Африка елдерінің бірі Эбола індетін еңсерді. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының өкілдері Конго Демократиялық Республикасының солтүстік шығыс өңірінде Эбола індеті аяқталғанын жариялады. Бұл адамзат тарихындағы ең қауіпті аурудың бірі. Эбола безгегі осыдан 2 жыл бұрын Африкада өршіген. Осы аралықта оны 3470 адам жұқтырып, 2287-сі қайтыс болған. Францияда ұзаққа созылған карантиннен кейін Эйфель мұнарасы қайта ашылды. Алайда мұнда келу үшін алдын ала жазылу керек. Келушілер саны шектеулі. Бір мезгілде 25 адам ғана мұнараға көтеріле алады. Әр қайсысы бетперде тағып, әлеуметтік қашықтықты сақтауы тиіс. Қауіпсіздік ережелеріне сай, лифтілер қосылмағандықтан бақылау алаңына жаяу көтеріледі. Жалпы Париж қаласының символы саналатын Эйфель мұнарасы 104 күн жабық болған. Мұнара директоры Патрик Бранконың айтуынша, карантин кесірінен бұл мекеме 27 миллион евро шығынға шырапты. Дегенмен ол біртіндеп жұмыс барысы қалпына келетіне сенеді. Алғаш рет жасанды интеллектке ие робот фильмде басты рөлді сомдайды. Ерика атты құлтемір ғылыми фантастикалық фильмге түседі. Бұл актер ретінде робот ойнаған алғашқы фильм. Түсірілім басталмай тұрып роботтың қимыл қозғалысы мен мінез құлқы толыққанды тексерістен өткен. Бүгінде түсірілім басталып кетті. Картина бюджеті 70 миллион доллар. Айта кетейік, бұл жасанды интеллектке ие роботты 2 жыл бұрын Осака мен Киотаның ғалымдары жасап шығарған. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу арнасы. Текелде баскетболдан әйелдер құрамасы арасында оқу жаттығу өтті. Бұл карантиннен кейінгі спортшылардың алғашқы спорттық кездесуі. Мақсаты ойыншыларды физикалық тұрғыдан шынықтыруға бағытталған. Әзірге барлық чемпионаттар тоқтатылған, дегенмен олар спорттық жарыстарға дайындығын осылайша жалғастырмақ. Кезгелген кәсіби спортшының өмірі таңғы шынығудан басталады. Міне баскетболшы қыздар жаттығуын таулы аймақта өткізіп жатыр. Олар 2 шақырым қашықтықты жүгіріп өтеді. Бұл олардың шыдамдылығының қалыптасып, жылдамдығының артуына көмектеседі. Мұндай командалық оқу жаттығу спортшылардың тек физикалық дайындығын шыңдаумен шектелмейді. Бір топтағы қыздарды жігерлендіріп, жеңіске деген ұмтылыстарын ұлғайтады. Баскетболшы қыздардың бүгінгі жаттығуы 3 кезеңнен тұрады. Жүгіру, дриблинг және бассейндегі арнайы жаттығулар. Суда шынығу спортшылар үшін ең тиімді әдіс. Себебі бұл шық ет пен тыныс алу мүшелерін дамытуға ықпал етеді. Біз спортшының физикалық қасиеттерін дамытуға арналған әртүрлі жаттығулар жасаймыз. Солардың ішінде біз күнделікті күніне 2 уақыт, яғни тауға жүгіреміз. Таудың үстіне жүгіріп болғаннан кейін сол жақта түрлі-түрлі жаттығулар істейміз. Сонымен қатар ауыр-ауыр доптармен, яғни ол физикалық қасиеттерді дамытатын жаттығуларға көмектеседі. Келесі айларда көбінесе техникалық қасиеттерді дамытуға арналған оқу жаттығу жиынында боламыз деп үміттенеміз. Өткен маусым жетісулық қыздар үшін сәтті өтті. Жастар арасында Қазақстан чемпионатында бірінші орын алды. Ұлттық лига сапында Б тобында өнер көрсетіп, тағы да үздіктер қатарынан көрінді. Енді Алматы облысының командасы А тобына ауысады. Сәйкесінше қарсыластар да кіл мықтылар болады. Ондағы командалардың басым бөлігі қазақстандықтар, яғни Астана, Павлодар сындылар. Олар ұлттық команда мүшелері, сондықтан бізге талмай дайындалу қажет. Қазір осында жаттығып жатырмыз. Біз бұл кездесуден кейін Алматыға баруымыз керек еді. Алайда төтенше жағдайға байланысты уақыты тамыз айына шегерілді. Бұл біз үшін жақсы, себебі дайындыққа бір ай уақытымыз бар. Баскетболдан ел чемпионаты 42 айына жоспарланып отыр. Олардың бұл спорттық ойындағы қарсыластары Павлодарлық Ертіс, Көкшетаулық Синегория командалары мен Астана құрамасы болмақ. Меруерт Қыдырбайқызы, Алексей Сой, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы. Қымбатты көрермен, әзірге ақпараттар осы. Біз өздеріңізбен 20:30-да қайта қауышамыз.